Қайырлы түн! Біз, қазақ халқы, өзіміз кінәліміз осындай мемлекетте тұрғанымызға, осындай жоқшылықта өмір сүріп жатқанымызға, осындай коррупцияда өмір сүріп болып жатқанына, осындай билік бізді басқарып отқанына. Біз, халық, өзіміз кінәліміз. Кішкентай күннен балаларды коррупцияға үйретеміз. Кішкентай күннен мұғалімдерге жаңағыдай сыйлық сыйлау, пара беру, жұмысымызда орнымызға қалу үшін бүкіл жаңағыдай қызмет түрлерін жақсы көрсету үшін, бәріне өзіміз соларға жағдай жасап, соларға болмашы қызмет көрсетіп, өзіміз далбаңдап жүгіреміз. Заңның бәрін қоя салып, бір жерге лақтыра салып сөйтеміз да, әділсіздік, әділетсіздік болғаннан кейін жылаймыз. Біз өзіміз кінәліміз.